Петропавл жылу орталығында жаңа турбоагрегат іске қосылды. Бұл турбинасы қосымша 50 мегаватт электр энергиясын және 96 гигакалория жылу қуатын алуға мүмкіндік береді. Сонымен қоса турбоқондырғылардың тозуын 10% азайтады. Бұл солтүстік Қазақстан облысын түгел электр қуатымен қамтамасыз етіп, басқа да өңірлерге энергия тасымалдауға мүмкіндік береді. Бұған қоса жылу таратушылар қала орталығында жаңа кол орталықты да ашты. Мұнда тұрғындар коммуналдық қызметтер үшін есеп айырысады. Бұл проект 2011 жылдан басталған. Бұл турбинаның орнында ескі турбина болған, 18 мегаватт беретін. Оны ауыстырып, оның орнына жаңағы 50-60 мегаватт беретін турбинаны қойдық. Біздің ТЭЦ-тің беріп жатқан электр қуаты 50 мегаваттқа өседі.